Қалалық әкімдікте түрлі деңгейдегі олимпиада жеңімпаздарына құрмет көрсетілді. Салтанатты шараға балғындардың ата-аналары мен ұстаздары да қатысты. Қала әкімі Мейіржан Сатқанов оқушылар жетістігі шаһардың білім саласының өркендеуіне қосқан үлкен үлес екенін атап өтті. Әкіммен кездесуге мүмкіндік алған балалардың қай-қайсысы да ерекше ықыласқа лайық. Олар оқу озаттары, талай пән олимпиадасында топ жарып, облыс намысын қорғап жүрген үздіктер. Қала әкімі Мейіржан Сатқанов ілім қуған жалында жеткіншектерді халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтап, ізгі тілегін білдірді. Әртүрлі жерлерде, облыста, республикада, қаламызда біздің оқушыларымыз үлкен белестерді алып, марапатқа ие болып жатыр. Жалпы біздің еліміз туралы, біздің оқушыларымыз жөнінде, бұлардың білім жөнінде республикада ең алғашқы орында елім жүрген бүкіл республика білет. Біз сондықтан соны бір мақтаныш ретінде ұстап жүрміз. Бұның еңбегінің ар жағында ең біріншіден ұстаздың, одан кейін ата-аналар мен сіздердің еңбегі деп білеміз. Кездесуде жастар өздері туралы әңгімелеп, келешекте жоспарланған ой-армандарымен бөлісті. Мақсатты қояды, сол мақсатқа жетеде білетін дарындардан болашақта елім деген саналы азаматтың шығатынына сенім мол. Басқосуда балаларды білім шыңына жетелеп жүрген ұстаздар да құрметке бөленді. Солардың бірі талай жасты олимпиада байқауларға әзірлеген тәжірибелі оқытушы Гүлдария Қуанышқалиева. Шәкірт тәрбиелеу жолында үнемі мықты еліміздің ертеңіне атсалысатын, еліміздің білім саласын дамыталатын оқушыларды тәрбиелеуде мұғалімдердің жетістігі осылай марапатталып тұратынына қуаныштымыз. Бұл күні барлық 13 оқушы мен 16 мұғалім марапатталды. Оның ішінде балғындар үздік оқушы сертификатына ие болса, ұстаздарға 200 мың теңге көлемінде сыйақы табысталды. Рауан Дәрей, Юрий Серов, Саид Самиғұлла, Ақжайық телеарнасы.